Қыздар, баршаларыңызға сәлем. Шыны керек, бір ретте дүкенде осындай шпинатный торт алғаннан кейін дәмі өте қатты ұнап, өзім де пісіріп көрейін деп бел шештім. Сондықтан да бүгін өзімнің рецептімен бөліскім келеді. Төменге қажетті ингредиенттерді жазып көрсетіп кеттім. Алдымен шпинатты жуып тазалап аласыздар. Үстіне сұйық майымызды құйып, оны жақсылап тұрып блендермен араластырасыздар. Мен блендермен араластырған жерді түсірген жоқпын, себебі кішкентай балаларым ұйықтап жатқандықтан басқа бөлмеде араластырған болатынмын. Осында пюре секілді қылып безіп дайындап аласыздар. Кейін кішкентай жаңағы бір шарашыққа жұмыртқаның ағы менен сарысын жаңағы бөлек ажырататын боламыз. Мен бірінші жаңағы сары ыдысыма азғантай мөлшерде тұз қостым. Сонда жаңағы сіздердің ақуыздарыңыз өте жақсы күшті болып араласатын болады. Бөліп алғаннан кейін енді жақсылап тұрып миксерменен осы ақуызымызды формасы жақсылап ұстай алатындай етіп араластырып аласыздар. Кейін оның үстіне қант қосамыз, яғни ақуызға қантымызды қосатын боламыз. Енді сары жаңағы жұмыртқаның сарысын жай ғана венчикпен араластырсаңыздар болады. Ұнға міндетті түрде қопсытқыш және разрыхлитель қосып аласыздар. Мен дүкеннен кәдімгі жай қарапайым қопсытқышын қолданамын. Ал енді жинайтын боламыз бәрін. Сары уызымызды алдымен шпинатқа қосып араластырып аласыздар. Шпинатты тым ұсақ етіп жаңа нетуге болады. Мен аздап ірілеу қалдырдым, ішінде түйіршіктері бар. Міне формасын жақсылап тұрған ақуыз, енді оған кішкене шпинат қосасыздар, сосын ұн қосасыздар. Миксермен араластырмайсыздар, венчикпен араластырмайсыздар, тек қана осындай күрекшемен, яғни лопаткаменен астынан үстіне қарай араластырып осылай отырасыздар. Яғни ол бізде жаңағы астынан үстіне қарай міндетті түрде қыздар, бұл момент өте маңызды моменттердің бірі. Себебі сіздер қалай жасасаңыздар, сондай етіп жаңағы бисквиттеріңіз көтеріледі. Шпинат қосасыздар, оның үстіне ұн қосасыздар, сөйтіп осылайынан үсті астына бүйтіп араластырып отырасыздар. Кезек жасап отырасыздар. Форма жайында айтатын болсам, бірден айтайын. Форма менде 24 сантиметрлік. Астын фольгамен орап қойдым. Кольцода пісіретін боламын. Духовкам 180 градусқа қазір ысып дайын тұр. Осылайынан әдемі түс болады. Қыздар, негізі шпинатный торттың бір жақсы жері ешқандай красительсіз, бояғышсыз, табиғи, өте дәмді болып шықты, қыздар. Мен күн видеоны түсіріп болғаннан кейін, қазір жазып отқаннан кейін шынайы өзінің отзывымен бөлісіп отырмын. Енді формаға осы жаңағы массамызды құямыз. Күрекшеменен немесе қасықпенен үстін бітіп тегістеп жіберуге болады ақырын, немесе үстелге, яғни осы формаларыңызда бір-екі рет қақсаңыздар да ол тегістеліп шығады. Жақсылап тұрып тегістеп аласыздар, формасынан қазір көтеріледі. Бұл бізде дайын болып піскен. Міндетті түрде суытасыздар. Мен суыттым. Шамамен 2 сағаттай кетті. Жақсылап тұрып суыған кезде осыны 3 бөлікке енді бөлуге болады. 3 бөлікке бөлсеңіздер болады. Мен не бөлдім. Тек кішкене кескен кезде қателік кесіп, 3-ші қоржыным біраз тесіктеу болып қалды. Енді осыларды жинаймыз. Жаңағы табаққа кольцо кигізіп. Бұл менде қарапайым крем, яғни сливкеге творожный сыр және қант ұнтағын қосып жақсылап тұрып араластырасыздар, содан крем шығады. Осылайынан бірін үстінен бірін орталарына крем жағып торт жинауға болады. Дәл осы ретпен барлық корждардың орталарына кремдерін жағып, осылайынан жинап шығасыздар.
шамаменен осылай 3 корждан осындай жаңағы үлкен биік торт шығады. Міндетті түрде оны тоңазытқышқа қойып қою керек болады. Ең кем дегенде 5-6 сағатқа жақсылап тұрып жаңағы кремі сінуі тиіс. Мен бұны өзімнің қызымның туған күніне жасағандықтан алдыменен қатырып алдым да, кейін оның үстіне жаздым. Осылай кольцода жинасаңыздар түзу болып шығады міндетті түрде. Осындай әдемі торт, былай қарағанда шпинатный. Дәмі енді керемет болды, мен сіздерге айтайын. Өте дәмді болып шықты. Табиғи, күшті, өте дәмді, ешқандай бір красительсіз күшті болып шықты. Осылай тоңазытқышқа қойып қоясыздар. Кейін мен өзім жай былай жаздым. Сыртын әсемдеген жоқпын. Қалауларыңыз бойынша әсемдеулеріңізге де болады. Осындай керемет шпинатты торт шығады. Міндетті түрде жасап көріңіздер.